Kızlar arasındağı asa jeñil salmaq derejesinin 3 raundtıq jekpe-jegi. Endişe, qos jawınger men tanıstıruğa ruxsat beriñizder. Endişe, alañnıñ kök burışındağı jawıngerdiñ käsipqoy debüti. Onıñ boyı 162 santimetr. Onıñ salmağı 61.2. Körşiles Özbekistan Taşkent. Qarşı alıñızdar. Hilola Sapirova. Onun karşılası alanının kızıl bırışındağı kızımız. Kasıpkoy rekordunda bir jeñis, bir jeñilis. Onun boyu 160 santimetr. Salmağı 61.200. Qarağandı, Kazakstan. Qarşı alıñızdar. Sora Rahmanova. Referi Manap Kapdiyev. Ережені сақтаймыз. Ереже бойынша 3 раунд 5 минуттан. Сәттілік. Құрсалы. Енді жардақ жанкүйерлер, бұл айқасымыз басталды. Октагондағы рефери Манап Кабдиев тиісті құлақ қағыс ескертулерін жасады. Ендіше қызықтың көкесі алда. Қазір енді қос жауынгер қызымыздың осы қос арудың тарапынан ешқандай асығыстық байқалмайды. Рахмонова әзірге екінші нөмірмен жұмыс істеуге мүдделі секілді. Иә, Соберова өзбек спортшысы октагонның қақ ортасын алып отқанын көріп отырмыз. Иә, екі жауынгерде де ешқандай асығыстық жоқ. Бірін-бірін тексеріп көріп алу. Бұл бір ұзақ қашықтыққа жоспарланған айқас секілді екі жауынгер қыздың арасында. Оны жекпе-жек барысында көріп жатармыз. Өйткені бұл жекпе-жек бір соққымен шешіліп кетуі де бек мүмкін. Бірақ осы бұған дейін естеріңізге салсақ, салмақ өлшеу рәсімінде, көз арбасу рәсімінде екі аруда бір-біріне деген бітіспес қарсылас екендігін байқатты. Сондықтан әлеуметтік желіні шулатқан осы видеороликтерді барлығыңыз тамашалаған сияқтысыздар. Қазір енді қаншалықты жеңіс кімнің жағына бұйырар екен? Иә, жекпе-жекке оралатын болсақ, екі жауынгер де бірін-біріне әлі соққыларын дарыта алмады. Өзбек спортшысы Сабированы көріп отырмыз. Аяқпен тебу арқылы өзінің ара қашықтығын сақтап жүргенін. Ал Сора Рахмонованың қазақстандық файтер міне сол қолмен жасаған керемет соққысы. Я Сора Рахмонова өткірлеу қимылдауға кірісті қазір. Иә. Бұл енді 61 келі салмақ дәрежесіндегі айқас. Өзбекстандық файтер қыз. Міне, корпустан жасалған тағы да бір соққы Сорадан. Сол қолмен жасалған. Өйткені Солақайда өнер көрсетіп жүрген Сора қарындасымыз, ал өзбек спортшысы Оңақайда өнер көрсетіп жатыр. Сол себепті қазіргі таңда Сора өзінің сол қолын тиімді пайдалану арқылы өзінің қарсыласқа деген соққыларын дарытуда. Міне, тағы да қолмен алмасқан соққылар өз нәтижесін беруде. Бұл айқастың қарқыны әзірге аса бір жылдам деп айтуға келмейді, бірақ аңдап басқан екі файтер қазір бір-бірінің қателігін іздейтін болады. Рахманова әзірге алыс қашықтықтан ұрыс салуға ниетті. Сабирова енді дебют айқасына шықты ғой бүгін. Сондықтан барынша үлкен жауапкершілікті ол да сезінеді. Иә, Сора өзінің ритмін тапқан секілді. Міне, көріп жатырмыз. Ал Сабирова әлі жекпе-жек барысына оралмай жатқан көрініп отырмыз. Бірақ дегенмен Сабирова да қазір дебют айқасы болса да асып-сасып тұрған қалпын көре алған жоқпыз. Сонда жинақы қимылдауда. Ал өткірлік кімнің жағында болады? Шабуылдың өтінде қазір Сабирова сырт көзге қарағанда, бірақ Рахмонова барынша артқа шегіншектей жүріп қазір жауап өте жақсы. Сабирова тарапынан және Рахмонова әдемі соққыса тіземен бағыттаған. Бұл айттық қой, бітіспес қарсыластардың бір-біріне деген көзқарасын осы салмақ өлшеу рәсімінде, көз арбасу рәсімінде байқаған едік. Сондықтан бұл айқас бұрынғы айқастардан өзгерек болады. Оны баса айтуымыз қажет. Міне, шахмат ойынын көріп отқандай секілдіміз. Екі жауынгерді бірін-бірін аңдып
баптауда, карауда қателіктерін, яғни кім қателік жібереді, соны өзіне тең пайдаланған көріп отыр. Нағыз екі мергеннің, екі әккі мергеннің бір-бірін аңдысқандай бір. Нақты бір дәл бір рет қана атып құлатқысы келеді екеуде, бірақ бұл енді жекпе-жек сондықтан кезілген сәтте қарсыласқа да соққы дартуға, я соққы өткізіп алуға мүмкіндік бар. İkiyunun de mümkündüğü tengdey. Қазір енді Шафқаттың барынша жан сұрайға айлап, секундантық қызметті көрермендердің қатарында отырбақ осы қызмет атқарып жатқанын көрудеміз. О, міне тағы да солғымен жасалған соққылар керемет өте соран қарындасымыздың. Міне, енді бірінші раундтың соңғы секундтары. Қазір бірінші раундтың тағы да шешілетін болады. Сабирова шындығында бір жас қанатын кейіп танытқан жоқ. Иә, қайсар мінез екені көрініп тұр. Жет қыз соңына дейін соғысатын жауынгерлердің бірі екен. Жалпы енді басқа елде, басқа қалада өнер көрсетіп жатқандықтан жергілікті жанкүйерлердің қолдауы Сора Рахмонованың еншісінде екендігін ол жақсы біледі, бірақ қазір енді мойнын беріп қойғандай болып көрінген еді, бірақ жоқ, өте жақсы. Сабир балға ұмтылған сәтінде Рахмонова екі бірдей соққысын дартып үлгерді қазір. Өте тамаша. Енді айқастың бір үзік сәтін көрейік. Екі жауынгер қызда күшті теңдей сақтауға тырысатын секілді, үш раундқа да үнемдеп айқас көрсетуде. Бірден алға өткір ұмтылыс жасаған жоқ ешқайсысы. Наса Рахмонованың тіземен жасаған тамаша шабуылы. Одан кейінгі сәтте Сабирова бір ұмтылыс жасады, бірақ Рахмонованың тіземен бақтаған екінші бір соққысына тосқауыл қойып үлгерген екен. Сора қарындасымыздың бет жүзінен қазір енді Сабированың нәтижелі шабуылдарының ізін байқадық. Біраз күш жұмсап қойды екі файтер. Ал енді екінші раундта таразының басы қай жаққа ауады? Бұл жүрек жұтқан осы екі қыздың айқасының барысында белгілі болады. Екінші кезең басталды. Тағы да сол байыпты барлау соққылары өте жақсы. Сабирова екі бірдей соққысын дарта алды. Ұмтылысы өте тамаша, бірақ Рахмонова қазір тамаша аяқпен соққы бағыттауға тырысқандай еді. Иә, артқа шегіне барып бір сәтті жемісті шабуыл жасай алды Сора Рахмонова. Сабирова өзінің қарсыласының қауіпті екендігін сәт санап сезе түскендей, енді барынша сақ қимылдауға тырысып жүр қазір. Өте жақсы Сабирова тарапынан қауіпті шабуыл. Рахмонова үшін енді осы текетірес көз арбасу рәсімдегі текетірес үшін нақты бір шешуші нүктені қою қажет. Қанша дегенмен екі арудың да бойлары, аяқ қолдарының ұзындығы деңгейлес, сондықтан орта қашықтықта шабуылдау екеуіне де өте қолайлы. Жекпе-жек қарқыны кішкене басылып қалған секілді. Бірақ мынау тік тұрып ұрыс салу сәтінде ширақтық байқай бастады. Рахмонова расында айқастың рәсімін сәлді болса өзгерте алғандай осындай бір жақсы ұмтылыстарымен. Өзбек спортшысы Сабированың ұрықсақ келіп жүргенін көріп отырмыз қолымен, бірақ әдіс сапасыз болып жатқанын тамашалап отырмыз. Енді ардақ жанкүйерлер, еске сала кетуіміз қажет. Бұл 25 жастағы өзбекстандық файтер қыздың дебют айқасы, бірақ бұл Сабирова негізі бокс мектебінен шыққан, өзінің тұрысынан ақ аяқтарымен қалай қозғалып жүргендігінен осы бокс мектебінің өкілі екендігін білуге болады. Және қосымша дзюдомен де айналысқан екен. Негізі осылай қаланған, ал Сабирова Рахмонова
жалпы аралаш жекпе-жек өнерінен жастайынан өз-өзін пысықта барнай дайындаған спортшы қыз. Ағасының ізін басып бірден 22 жасына қараған шағында бүгін 3-ші айқасына шығып отыр. Өте жақсы шабуыл қазір сол қолмен бақтан соқса Рахмонованың санаға дәл тигендей болды. Бокс мектебінің өкілі бір соққыны көп біледі. Соққыдан жалтаруда жаттап алған. Бұл енді Сабированың бойындағы қазір осы бар рефлекстерді біз байқаймыз. Барынша еркін қимылдап жүрмін. Сен маған қауіпті емессің дегендей сыңай танытады. Сабирова. Сабирова ашық айқасқа дайын екен көрсетіп жатыр. Ал Сора Рахмонова болса барынша өзіне иығына түскен жауапкершіліктің салмағы ауыр екендігін сезеді. Жергілікті жанкүйерлердің алдында намысты қолдан бермеу керек. Қарсыласы да осал емес. Барынша тиянақты шабуылдауға тырысып жүр. Алдап ұрып көруге. Өте қауіпті екі бірдей соққыны өткізіп алды қазір. Рахмонова. Тіпті капасы түсіп кеткен екен. Жоқ, шашпауы деп айтуға болатын шығар. Бұл енді Сабированың. Жалпы нәзік жандылардың жекпе-жегі жанкүйерлер үшін де өте қызықты, үлкен сұранысқа ие. Екі бірдей соққы өткізіп алды осы тұста. Шынтақпен жасалған екінші соққы ал. Артқа шегіне бастаған сәтінде Сор Рахмонова қарсыласының шашпауын шешіп алуға тырысқан сияқты. Қазір енді көрейік айқас. Өте жақсы ұмтылды Сор Рахмонованың, бірақ бірден қарсыласын тойтарысына тап келді. Дземен тамаша соққы. Екі бірдей жақсы мидл кик болды. Жаңа бүйірге бағытталған соққы Рахмонованың тарапынан. Аяқпен тебеді, бірақ екі бірдей соққыны өткізіп алады. Бұл Сабированың соққыны көре алуы және қарсыласын осы бір ашылған тұста ұрымтал сәтте ұрып қалуға бейімделген екендігін көрдік Сабированың. Ал Сора Рахмонова үшін қазір енді айқастың бір бақтын өз тарапына қарай қайткенде ауыстыруға қажет. Екінші кезеңнің аяқталуына 30 секундтай уақыт қалды. Раундтың соңындағы басымдық кімге бұйырады? Сора Рахмонова қайсар мінезді қыз, өткір. Алыстан ұрып көр дейді бұл. Шавқат Рахмоновтың дауысын тіпті естіп отырмыз. Дәл ақтөбенің түбінде отырып біз. Әрине, Шавқат бауырымыздың өзінің қарындасын жанкүйер болып көріп отырмыз. Ағалық міндетін атқарып дұрыс кеңес беріп жатқан. Яғни бұл Сора Рахмонова үшін тек қана жігер беруі тиіс. Екінші раундтың аяқталған сәті. Екінші кезең аяқталды. Шындығында төрешілер үшін бұл бір қиын шешім болатыны түсінікті. Кімде болса басымдық кімнің жағында, жеңіске кім лайықты деген сұрақ қазір қағаз жүзінде бір тарапқа толқандалып кетті деп айта алмаймыз. Айқастың үздік сәттері. Раундтың бел ортасында Сабирова тиянақты шабуылдай білді. Одан кейін Рахмонованың осындай үздік-үздік шабуылдар өз үшін нәтижелі болды. Бірақ артқа шегінген сәтінде екі бірдей соққыны өткізіп алғанын көрдік. Қарағанды топ-тим командасының өкілі Сора Рахмонова қазір үшінші шешуші сәттен намысты қолдан бермеу қажет. Жергілікті жанкүйерлердің алдында жеңістің туын желбіретуге тырысады. Үшінші 5 минуттық. Үшінші раундқа да келіп жеттік. Міне, Сораның қазір бірінші нөмірі жұмыс жасатқан көріп отырмыз. Керемет. Жақсы жекпе-жек көрсетуде екі спортшыда. Міне, өзіне тиімді сәт пайдаланды.
Өзбек спортшының артын алған сәтін көріп отырмын. Сол қарындасымыздың енді әрине мойнын қылғындырып әдісіне қарайтын жүгінетіні сөзсіз. Сол себепті не әдісті тиімді пайдалана біле ме, білмей ме, оны қазір жекпе-жек барысында көріп отырмыз. Осы бір жақсы әдісті шығаруға мүмкіндік туып тұр қазір. Сора Рахмонова үшін қарсыласының ту сыртына шыға келді енді. Қылғындыру әдісін жасай алады ма? Қолын өткізгендей көрініп еді қарсыласының мойнына, бірақ Сабирова әзірге сасатын емес. Барынша белсенді Рахмонова шабуылды әрі қарай ширата түсуға жетті. Де мұнда ешқандай асықтың қажеті жоқ секілді. Сол үшін асықпай өзіне тиімді пайдалана білу керек осы позицияны. Иә, ұтымды бір сәтті аңдап жүр Рахмонова. Иә, әрине қазір соққысыз өте қиын болады. Соққысын дарыту керек секілді. Сабирова болса Рахмонованың құрған осы қақпанына талайда болса шығуға ұмтылыс жасап көреді. Бір қолы Сабированың байлауында, дегенмен онда шығарып алса осы бір жақсы қылқындыру әдісін жүзеге асыруға жақсы бір мүмкіндік туатындай еді. Бірақ өзбекстандық спортшымыз жерін жанкүйерлердің қолдауынан рухтанған Рахмонова қазір шешуші бір ұмтылыс жасап көруге тырысады. Қылқындыру әдісі оның орындауында қаншалық жемісті болады? Иә, өтте бір шама күшін сарп етіп қойды Сора Рахмонова. Әрине оңай емес, екеуінің бабы да бағы да қатар келіп тұр. Деңгейлес қарсыластар бір бірімен. Иә, өйткені мойынға жасалатын әдіс бұл жерде көп күшті, көп физикалық шымырлық талап етеді. Мойынға тура түспеген секілді, әрине жаққа тартылып жатқандықтан сол секілді бұл өте шыдамды өзбек спортшы. Манап Қабдиев қос спортшымызды тік тұрып төбелесуге шақырды. Сабированың алға жасаған ұмтылысы екі бірдей соққы Рахмонованың тарапынан. Артқа шегінген сәтте Сабирова бір жемісті жұдырығын жұмсап үлгерді. Өзбекстандық файтер қыздың қапасы түсіп кеткен екен. Аузынан айқас әрі қарай жалғасады. Бір жарым минуттан астам уақыт қалды үшінші кезеңнің және жалпы осы айқастың аяқталуына. Өте ауыр екі бірдей жауынгер үшін бұл жекпе-жек оңайға соғып жатқан жоқ. Қаншама күш жігер, жеңіске деген ұмтылыс барлығы осы 8 бұрышта бүгін Алматы аренаны сәт санап толтыра бастаған жанкүйерлерінің алдында тікелей эфирде паш етіп отыр екі жауынгеріміз де. Өте қауіпті, құлаштап барып соққын дарта алды Хиллола Сабирова. Рахмонова қазір жауап қатты, тиісті деңгейде. Екі ару бір-бірінің төбелес мәнеріне төселіп алды шындығында. Енді жасқануға себеп жоқ. Иә, ашық айқас көріп отырмыз қазір. Екі спортшының тарапынан да ауыр соққылар жұмсалып отыр. Сен тұр, мен атайын дегендей. Иә, әрине екеуінің жеңіске деген құштарлығын көріп отырмыз. Сол себепті барын салуда, бірін-бірін аяуда, аямай барын салып жатқан көріп отырмыз. Әрине Сора қарындасымызға орнында тұрмай айқасқан дұрыс секілді аяқта жүріп. Ал өзбек спортшысын көріп отырмыз, өзінің танк секілді алға қарай жүріп соққылардың дарқысын көріп отқан. Жасқанып жоқ. Міне Рахмонованың жұмсайтын қарымтас соққыларынан Сабирова еш сасатын емес. Сорада жасалған тейкдаун, сәтті тейкдаун ол Сораның еншісінде. Әрине жекпе-жектің ең соңғы секунды. Бермей керек қазір барынша мүмкіндікті қарсыласқа тұрып кетуге. Бұрсап айқастың нүктесін партерге қоюға тырысады және жекпе-жек аяқталды. Енді екі ұдай ойда қалдық, шындығын айтуымыз қажет.
Ислам бауырымыз қазір айтатын болады. Жеңімпаздың қолын көтереміз. Сол сәт тамашалайды. Құрметті қонақтар мен мырзалар, ендеше үш раундтағы төрешілеріміздің шешімі 28-29. 28-29. 28-30. Төрешілердің бір ауыз шешімімен жеңіске жеткен Сора Рахмат!